алейкум. Уалейкум ассалам, студенттер, отырың. Демек, біздер бүгін фильм хақында сөйлесеміз, құрметті студенттер. Фильм, яғни кино, иә? Кино дегеніміз не, һәм фильм дегеніміз не? Кім біледі, жігіттер? Қане, Жұманазар? Kino bu umumiy jarayon. Kino studiya, kino tushirish, rejissura hammasi kino deb aytiladi. Film esa bu tushirilgan tayyor mahsulot. Дұрыс, Жұманазар, отыр. Жұманазар тура айтып жатырды, қосымша қылып айтып өтемін. Фильм бұл қандай да бір тайын сюжет деп қарайтын болсақ, кино бұл общий тарау, яғни кинематография деген бұл киноның общий тарауы есептелінеді, ұлымалық тарауы есептелінеді, жігіттер. Одан кейін шауқым, фильмде шауқымның орны. Шауқым дегеніміз не дегенде, шауқымның екі түрі бар, табиғи һәм жасалма шауқым бар. Табиғи шауқымлар табиғатта ұшырасатын бір дененің екінші денеге ұруының нәтижесінде пайда болған һәм месеселерге табиғи шумлар деп қарайтын болсақ, енді жасалма сеслер бұл қандай да бір инсан тарапынан компьютер технологиялары, ямса дауыс жазу технологияларынан пайдаланған халда жазылып алынған дауыслар, ямса пайда болған дауысларға біздер жасалма дауыслар дейміз. Біздер білеміз, студенттер, фильм, ямса кинолар ең бірінші мәрте пайда болған кезде дауыссыз пайда болған, дауыссыз болған, яғни тек қана көрініс болған. Енді дүния жүзінде ең бірінші дауыссыз фильм қандай? Кім біледі? Аваз білесің бе, қане? Ең бірінші ovozsiz filmlar 1895 yili Fransiyada olingan aka-uka Lyumrlar tomonidan. Bu o'ta qisqa bo'lsa ham o'sha filmlarning boshlanishi bu hisoblanadi. Filmning ati asosiy boshlanish shunchaki bitta kadrda poyezd kirib kelishi ovozsiz, lekin o'sha kinolarning rivojlanishi, ya'ni boshlanish nuqtasi bo'lib hisoblanadi. Dұрыс айтасың, отыра бер. Дұрыс айтасың, Аваз. Ең бірінші дауыссыз фильм 1895 жыл алынған. Онда да расында тек бір ғана кадр болған, олан болса поездың кіріп келуі есептелінеді. Сол бір поездың кіріп келуі себеплі, сол фильмнің аты да поездың кіріп келуі деп аталған. Енді сол фильм ең басы сол дауыссыз фильм болғандықтан, дауыссыз фильмдер рауажланып басталды. Дауыссыз фильмдерден мысалға біздер Чарли Чаплиннің фильмдерін білеміз. Чарли Чаплиннің фильмлерінде ешқандай дауыс болмаған, біздерге енді белгілі фильмдерді айтып өтейік. Ешқандай дауыс болмаған, онда тек қана әрекет болған, һәм сол әрекетке қосымша уақия жазған, яғни титрменен астына қосымша болып жатқан уақияларды, адамлардың сөздерін жеткізіп беру үшін астына текст жазып, ямса титр қылып астына қойып қойған. Сол кинолардың рауажлану басқышында, яғни киноға дауыс кіріп келді. Дауыс кіріп келді. Ең бірінші дауыслы фильм қандай? Кім біледі? Қане Шария? 1927 жылы түсірілген Жаз қосқышысы деген. Дұрыс. Отыра бер. Сол Жаз қосқышысы атқарған көрініске астынағы дауысы, яғни өзінің айтқан қосығы лентаға жазып алынған, һәм көрініспенен лента бір уақытта синхрон жіберілген. Сол бірінші мәрте дауыслы фильмді көрген. Енді әмели сабағымыздың кейінгі бөлімінде фильмге музыка һәм шауқым безек беріп көреміз һәм танысып шығамыз. Cubase 14 программасында музыка шауқым безегі қалай ісленеді, қандай плагинлер қойылады, музыкаларды, шауқымларды қалай қоямыз, оларды қалай қайта істейміз, оларды көріп шығамыз. Бұл үшін біздер Cubase 14 программасына кіруіміз керек болады. Бұл программаға кіргеннен кейін біздерде сондай окно пайда болады. Бұл текарғы бөлімінде бізден сұрап тұрды проектті қай жерге ашамыз деп. Ямса таза проект ашамыз ба, я сіз алдынан проект аштыңыз ба деп. Біз жұмысымызды баслауымыз үшін проект ашуымыз керек болады. Бұл жерде сұрап тұрды, сіз алдын проект аштыңыз ба, я таза проект ашасыз ба деп сұрап тұрды. Біз таза проект ашуымыз керек. Бұл үшін не қылуымыз керек? Project Recent бөлімінде соның астында жайласқан
use default location деген, яғни папканы қайсы жерге ашасыз деп сұрап тұрыпты. Біздер сол папканы үстінен бассақ, біз өзімізге керек папканы тауып алуымыз керек. Бірде егер ашылмаған болса, тазадан папка ашуымыз керек болады. Бұл үшін мишканың оң тарапын басып, создать бөліміне басып, папку деп бассақ, таза папка ашылады. Һәм біздер осы папкаға ат беруіміз керек. Өзімізге белгілі бір ат жазып қоюымыз шарт болады. Кейіннен осы проектімізді жойтып алмау үшін. Енді бізде проектке ат қоюымыз керек болады. Музыка деп қоямыз. Ондан кейін create empty. Көріп тұрғаныңыздай, бұл жерде біздерде проект ашылды. Енді біздер жұмысымызды баслауымыз үшін осы басқару панеліндегі біздерге керек болады файл, edit. Әзірше біздерге файл һәм edit, яғни edit бөліміндегі қию, нұсқалау, оны көшіру, ямса өшіру, соған ұқсас бөлімдер һәм біздерге керек болады студия бөлімі. Студия бөлімі бұл жерде осы Cubase 14 программасының настройка бөлімін көріп шығуымыз керек болады. Не үшін көріп шығуымыз керек? Себебі біздер дауыс жазу процесінде пайда болады машқалалар, дауыс жазу платаларының түспей қалу жағдайлары болмау үшін осы Studio Setup бөлімін көріп шығуымыз керек болады. Файл һәм edit бөлімін жұмыс процесінде көріп шығамыз. Studio бөлімін әзір айтып өтемін. Яғни Studio Setup бөліміне кіргеннен кейін бізде дауыс жазу платасының драйвері керек болады. Драйверінің платасын қойып алуымыз дауыстың кіруі һәм дауыстың шығуы үшін жүре зарур болады. Бұл жерде біздерде ASIO драйвер деп тұрыпты. Соны біздер өздеріміздің платамыз, яғни Universal Audio Volt. Менде қазір Universal Audio Volt тұрыпты. Сол үшін мен соған қоюым керек. Switch. Енді бұл программаға өзімізге керек болған драйверін қойып алдық. Бұны қалай білсек болады? Бұны білу үшін төмендегі басқару панелінің ең шетінде индикатор бар мынерде. Менің қазір сөйлеп тұрған дауысым осы индикаторда көрініп тұрыпты. Енді біздер жұмысымыздың кейінгі бөліміне өтетін болсақ, біздер трек ашып алуымыз керек болады. Трек ашып алуымыз үшін осы ортадағы бөлімге келіп мишканың оң тарапын бассақ, сондай бөлімдер пайда болады. Енді біздер музыка шоқын безегімен шоғылдану үшін біздерге видео керек болады. Яғни біздер add video track бөлімін танылаймыз. Видео трек ашқаннан кейін енді біздер өздеріміздің видеомызды алып келуіміз керек болады. Бұл видеомызды алып келуіміз үшін біздер файл бөліміне барамыз. Файл бөліміне барғаннан кейін import, яғни алып келу. Import бөліміне барып, видео файлға басамыз. Енді біздер өздерімізге керек болған видеоны тауып алуымыз керек. Бұл жерде проектке видео түскеннен кейін видео отдельно тректе түседі. Оның астындағы дауысы отдельный тректе түседі. Біздер видеомызды көру үшін, ямса музыка шалқын безегін есту үшін play түймешесін басуымыз керек, ямса клавиатурадан пробел кнопкасын басуымыз керек болады. Жұмысымызды басламастан алдын біздер видеомызды көріп алдық. Не үшін көріп алдық? Видеомызға керек болатұғын шауқымлар, қандай шауқымлар керек болады? Мысалы үшін есіктің ашылғаны, мына жігіттің кіріп келгені, жүргені, һәм стульчикке отырғаны, ондан кейін компьютерді қосқаны керек болады біздерге. Ондан кейін астына бір музыка керек болады екен. Бұл видео студенттер тарапынан сабақ уақытында түсірілген қысқаша видео болып есептелінеді. Енді біздер музыка һәм шауқымлар безегімен шұғылдануымыз керек болады.
Birinchi navbatda stereo trek ashuvimiz kerak bo'ladi. Stereo trek ashuvimiz uchun mana o'rtadagi bo'limga borib, qaytadan mishkaning o'ng tugmachasini bossaq, add audio track bo'limi bor. Sol yerdan audio track ashuvimiz kerak bo'ladi. Audio track ashgandan keyin, audio track ustine bosgandan keyin shunday ayna paydo bo'ladi. Bu aynada stereo mono ashaymi deb o'tibdi. Bizga shuni stereo kerak bo'ladi. Odan keyin stereo out, odan keyin trackdan atini kirgizamiz deb o'tibdi. Atini yozsak bo'ladi. Misolga shalqim. Endi odan keyin count aslında necha track ashang deb o'tibdi. Bizga shuni 2 3 track hozircha 3 track kerak bo'ladi. Add track bo'limini bosamiz. Basgandan keyin ko'rib turganingizdek bizda shalqim track ashildi. Endi buning atlarini отдельно o'zgartirib bo'ladi. Mana yerga ustini eklab bassak, atlari o'zgaradi. Misolga есік отдельно track bo'lishi uchun есік. Undan keyin qadam. Endi muzika uchun track ashuvimiz kerak bo'ladi. O uchun muzika olib kelish uchun yana track kerak bo'ladi bizlarga. Sol uchun qaytadan add audio trackga borib, mana yerga muzika uchun track açtık. Endi bu o'zimizga kerak emas trackni o'chirish uchun shu bo'limga borib, mishkani o'ng tarafini bossak, bizlar uchun shunday yozuvlar kelib chiqadi. Bu yozuvlar duplicate track, ya'ni shu trackning ikkinchi kopiyasini ashuv, bo'lmasa remove selection tracks. Bu trackni o'chiraymi deb o'tibdi. Bizlar uchun hozircha kerak shu yukini bilib olsak, boshqalari keyingi saboq protsessida ko'rib chiqa beramiz. Bizlar uchun misolga men shu trackni yana kopiyalaydigan bo'lsam, duplicate track. Endi bizlar жұмысымызda elida tiyanaqli ham jinoqli bo'lsin, qanday bo'lib jayrab yotmasin deydigan bo'lsak, bizlar mana o'rtadagi bo'limga bosib add folder track, ya'ni papka ashimiz mumkin. Papka ashib, sol yerga name degan yerga at yozamiz, ya'ni shalqimlar. Shalqimlar bo'limini açtık, ya'ni shalqimlar degan papka açtık. Bu papkani açgandan keyin shalqimga baylanışlı tracklerdi shu shalqimlar degan papkaga kirgizib qo'ysak bo'ladi. Misolga shu 3 track bizlar uchun shalqimga baylanışlı trackler bo'ladigan bo'lsa, shift ham to'menga strelkani qo'shib bossam, 3 birga belgilanadi, ham mishkaning shep tarafini bosib turib, shu shalqimlar papkasina kirgizib qo'ysam bo'ladi. Endi shalqimlar papkasini yopib qo'ysam bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, add folder track, ya'ni papka ochganning foydali tarafi sol. Undan keyin duplicate track. Ya'ni muzika uchun отдельно papka ochaman. Muzikalar. Muzikalar deb papka ochgandan keyin жаңағыдай qilib екі trackni belgilab olaman, ham muzikalar papkasini kirgizib qo'yaman. Ko'rib turganingizdek, mening proyektimda trackler ko'p bo'lib yotmaydi. Порядкасы bilan shalqimlar kerak bo'lgan bo'lsa, shalqimlar papkasini ochaman. Muzikalar kerak bo'lgan bo'lsa, muzikalar papkasini ochaman. Endi bizga o'zimizga kerakli shalqimni olib kelishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun fayl bo'limine borib, import bo'limini tanlab, audio file. Audio faylga bosgandan keyin bizga o'zimizga kerakli shalqimimizni aylaymiz. Endi bu shalqimni eshitib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Jo'xaridagi boshqaruv panelidagi o'zimizga kerak bo'lgan qaysi instrumentni olamiz, qaysi instrumentni klaviaturada 3 tugmachasini bossak kelib chiqadi, ham kerak emas yerlarni qiyib tashlashimiz kerak bo'ladi. Bizlar o'zimizga qiyib olamiz. Buni o'chirish uchun klaviaturada delete knopkasi bo'lmasa boshqaruv panelidagi o'chirish ko'rsatuvdagi instrument tanlab o'chirib tashlaymiz. Kerakli shalqimlarni qo'yib olgandan keyin
Бұл шауқымлар өз нәубетінде әрекетпенен тең синхрон болу керек. Керекли шауқымды қойып алғаннан кейін біздер шауқым безегімен шұғылданған уақытымызда әрдайым фильмдегі қана акустикасын әтвар беруіміз керек, һәм деталлардың көрінісіне, ол ағаш па темір ме һәммесіне әтвар беріп, соған байланыслы шауқымларды қоюымыз керек болады. Ендігі нәубетте біздер егерде қойған шауқымымыз қана акустикасына тура келмей тұрған болса, бұл жерде е түймешесіне кіргеннен кейін бұл жерде біздерде плагинлер беру орны бар, яғни шауқымды қайта сөйлеуімізге тура келіп қалады. Бұл үшін біздер Roomworks C плагині бұл қана акустикасын беруге жәрдемдеседі. Бұл жерде дайын пресетлері бар, яғни әртүрлі акустикаға ие, қана акустикасы, дала және басқа да акустикалар ие. Бізге керек Tiled Room пресетін қойсақ мақсатқа муафиқ болады деп ойлаймын. Әмме шауқымдарымызды һәм музыкаларымыз қойып алғаннан кейін бұларды балансировка істеу керек болады. Яғни клавиатурадағы F3 түймешесін басқан халда электрон микшер консулын аша аламыз. F3 түймешесін басқаннан кейін электрон микшер консул пайда болады. Бұл консулда біздер ашқан һәмме треклер төменде жайласқан, һәм осы треклердің һәммесіндегі шауқымлар һәм музыкаларды осы жерден баланс істесек болады. Һәм ондан кейін және бір плагин көрсетіп өтемін. Бұл плагин стерео аут, яғни тек шығушы каналға беріледі. Бұл плагин L2 стерео плагин есептелінеді. Бұл L2 стерео плагині музыка һәм шауқымлардың пикке ұрып кетпеуі, дауыстың есқажен болып кетпеуі алдын алып тұрады. Енді біздер қана акустикасы қойып беретін плагин қойдық, һәм мастер шоуға бір плагин қойып көрдік. Кейінгі басқа да шауқымларды һәм музыкаларды кейінгі әмели сабақтарымызда қойып қайта істеп бара береміз. Әзірше ендігі нәубетте біздер дауысымызды экспорт қылуымыз керек болады. Бұл екі дауысты бір-біріне қосып алғанымыз мақұл болады. Бұл қандай әмелге асырылады? Аудио бөліміне барғаннан кейін Bonus Selection деген бөліміміз бар. Bonus Selection бөліміне басқаннан кейін екі трек бір-біріне қосылады. Общий бір трек есептелінеді ондан кейін. Енді бұл тректі экспорт қылуымыз керек болады. Экспорт қылу үшін осы шауқымды белгілеп алып, клавиатурада P түймешесін басқан халда осы жерде көк бояуға боялады, һәм файл бөліміне барамыз. Файл бөліміне барып, файл бөліміндегі экспортқа барамыз, һәм Audio Mixdown. Audio Mixdownға кіргеннен кейін біздерде бірінші атын сұрайды, есіктің ашылуы. Мысал ретінде есіктің ашылуы дедік. Енді паз бұл қай жерге сохранить етеміз деп сұрап алады. Біздер дискке сохранить етеміз. Ондан кейін басқа жерлеріне тиюіміз шарт емес. Мына жерде осы шумның форматлары жайласқан. Біздерге керек болады MP4 Layer 3, я болмасам WAV-ты танласақ болады. Қандай жағдайда WAV-ты танлаймыз? Егер де біздер музыкаға дауыс жазатын болсақ, һәм сол дауысты Melodium программасына салатын болсақ, WAV форматтан пайдалансақ болады. Һәм басқа да өзімізге керек жерлерде WAV форматтан пайдалансақ болады. Одан басқа обычный әрдайым сол MP4 Layer 3, яғни MP3 форматты әрдайым пайдаланамыз. Ондан кейін астындағы бөлімдерді өзгерту шарт емес, тек қана экспорт аудио басамыз. Экспорт қылғанымыздан кейін шауқымымыз дайын болды. Енді кейінгі сабақтарымызда басқа да шауқымларды қайта істеудің басқа да плагин беру жолдары бар. Бұл жерде мысалы айтып қарайтын болсақ, Add Effect Track бөлімдері бар. Олардың айырмашылығы не, солардан айтып өтеміз һәммесін. Ондан басқа да Group Track бар. Ондан басқа да Group Track'лер қандай, не үшін ашылады, һәммесін кейінгі сабақтарда көріп шығамыз. Соныңменен бүгінгі әмели сабағымызды жұмақлап алдық. Бүгінгі әмели сабағымызда фильмде шауқымның орны, яғни фильмде музыка һәм шауқымлар безегі қандай істелінеді, оның тарихы қалай жүзеге келген, қалай пайда болған,
һәм біздер өздеріміз әмели ноенді проектінде қалай істеу керектігін үйреніп шықтық. Сонымен бүгінгі сабағымызды жұмақлаймыз. Э'тибарыңыз үшін рахмет.